Ойын. Иә, ойын. Осы бір сөзді естіген кезде көз алдымызға бірінші кезекте адам баласын салауатты өмір салтына үйрететін спорт түрлері. Сіз бен бізді әдептілікке, байсалдылыққа, парасаттылыққа және де ең бастысы сауаттылыққа баулайтын түрлі тәсілдер көз алдымызға, ойымызға оралады, көз алдымызға елестейді. Әйтсе де осы ойынның өзін адамзат баласы бизнеске айналдырып алғалы қай заман бизнеске айналдырып алғалы. Құмар ойындарының құрығына іліккен миллиондаған азаматтарымыз бар. Ақша тігем деп, бәс қоям деп, басындағы бағынан айырылған жақындарымыз, достарымыз да аз емес. Ендеше құмар ойынның құрығына ілінгендерді құтқару мүмкін бе? Мемлекет деңгейінде құмар ойындармен қалай күресеміз? Бүгін ашық алаңда осы бір өзекті мәселені талқыламақпыз. Ассаламу алейкум. Қымбат көрермен, ақшасын тігіпті, барынан айырылыпты, досынан айырылыпты, жарынан айырылыпты деген сияқты мәселелерді тіпті өзінің өміріне қол салыпты деген мәселені біз өкінішті жағдайларды көп естейміз. Осы себепті хабарымызға сіздер де қатыссаңыздар. Тікелей эфир нөмірлері төменде көрсетілген, қоңырау шалыңыздар, WhatsApp желімізге хабарлама жібере аласыздар. Бұл ойын түрлерімен қалай күресеміз, оны жеңу мүмкін бе? Және жақындарымызды қалай құтқарамыз деген мәселелерді ортаға салмақ. Біз бүгін студиямызда қос бірдей мәжіліс депутаты Аманжол Әлтаев ағамыз жақында ғана парламент мәжілісінде премьер-министрге депутаттық сауал қойған Руслан Берденов. Сәтті жұлдыз ұлттық лотереясының ресми өкілі Шынболат Пазыл. Психолог, аддиктолог Олжас Түгелбаев. Енді аддиктолог дегенді біз көп ести бермейміз. Аддиктолог дегеніміз негізі осы тәуелділікпен, яғни құмар ойындарға тәуелділікпен күресуді үйрететін және содан арылтатын азамат мамандық иелері. Солай ғой. Қош келдіңіз. Және де осы саланың төңірегінде зерттеп жүрген, саланы жақсы білетін заңгер Аржан Сәдуақас. Статистика деген білесіздер? Өте қорқынышты. Бізде статистика 10 жұптың 7-і ажырасады екен осы құмар ойынның кесірінен. Тіпті 3676 адам өзіне қол жұмсаса былтыр, соның әрбір 5-сі құмар ойынның кесірінен суицидке барған. Бір сөзімді айтқан кезде бұл ойынның қауіптілігі, бұл ойынның асқынып бара жатқан дерт болып, қоғамға дерт болып дендегені соншама. Мінекей республикалық арнада еліміздің бас саяси хабарында тағы да бір рет талқылауға шақырып отырмыз. Парламент мәжілісінде де, сенатта да бұл мәселе қайта-қайта көтерілді. Мінекей Әлихан Асқанұлының назарларыңызға былтыр сенаторлар премьер-министрге депутаттық сауал қойған кезде Әлихан Асқанұлы былай деп жауап берген екен. Жалпы бәс тігудің жарнамасына тыйым салу туралы ұсынысты қолдауға болады деп пайымдаймыз. Тыйым салу туралы ұсынысты қолдауға болады дейді. Әйтсе де мұндай қадам букмекерлік кеңселердің спорт ұйымдарымен әріптестігіне әсер етпеуі тиіс. Былтыр букмекерлік кеңселер спорт ұйымдарына 3-2 миллиард теңге көлемінде демеушілік қолдау көрсетті. Бәс тігудің жарнамасына толық тыйым салынған жағдайда спорттық командалар қаржыландырудың бұл көзінен айырылады дейді премьер-министр. Руслан мырза, сіздердің депутаттар сауалдарыңызға премьер-министр осыдан бір жыл бұрын жауап беріп қойған сияқты. Әлде сіздер бұл жауап жайынан хабардарсыздар ма? Жоқ, біз білеміз бұл жауап туралы, бірақ бұл жауапты жөндеп қарау керек. Себебі осы уақытқа дейін бұл жерде премьер-министрдің айтып жатқаны футбол шығар. Себебі бұл бәс тігу букмекерлік компаниялар көбінесе спорттық командалар біздің көбінесе футболды дәріптейді, қолдайды. Оның ішінде мен айтып кеттім өзім сауалымда да, тіпті біздің премьер-лигамыздың атының өзі Олимбет. Өте өкінішті. Осы уақытқа дейін жылына біздің жалпы тек қана футбол командаларын қаржыландыруы 30 миллиард шамасында болып келеді. Осы жылға дейін, осы уақытқа дейін жыл сайын сондай ақша бөлініп жатыр. 3-2 миллиард қатты әсер етеді ма бұлардың беріп жатқан нәрсесі? Осы 3-2 миллиардтан біз қалай дамыдық? Біздің футболымыз ары қарай дамыды ма? Содан бір біз нәтиже алдық па? Әр қазір футбол, мен мысалы өзім андасында Ордабасы футбол клубының матчтарына барып тұрам. Шымкент қаласында болған кезде. Матчқа барсаңыз, матчтың алдында сол клубтың
спонсоры, осы бәстігі компаниясының бірі. Қаншама қызыл футболкалы адамдарды жүгіртіп, сен мұны қазір бастық, біз саған футболканы береміз, тегін береміз деп, осындай жарнамалар жасап. Ойынның үстінде ме? Ойынның үстінде. Ойынның алдында, ойынның үстінде, ойыннан кейін. Осында нәрселер жасап жүр. Ол жақта жасқа қарап жатқан жоқ. Жас па, кіші ма, үлкен ба, еш ондай бір нәрсеге қарап жатқан жоқ. Осылай дәріпте жүр. Бізге осында спорт керек па? Бұл спорттың қаншама білестер, қаншама кесірі тиіп жатыр. Біз өзіміздің сайлауалды бағдарлама бойынша Республика партиясымен бүкіл Қазақстанды аралап шықтық. Бүкіл елді мекендерді аралап шықтық. Ең үлкен проблема біздің қазіргі ең үлкен проблема осы. Ең үлкен проблеманың бірі осы. Себебі біздің халық тез ақша тапқысы келеді деп ойлайды. Бұл нәрсе үлкен математика, вышмат дейді ғой. Бұл нәрседе ұту, бұл нәрседе бір нәрсені білу, ол үлкен бір аналитиканы қажет етеді. Оны адам баласы істей алмайды негізі. Бұның ешқандай да бір пайдасы жоқ. Бізге зияны болмаса, ажырасқан отбасылар болмаса, қаншама адамдар кредитке кіріп, қарызға кіріп, өз-өзіне қол жұмсауы болмаса, бұның қандай бізге тиетіні бар? Және де біз бір жағынан отбасыларды құртып, адамдардың өз-өзіне қол жұмсауына себепші болып, одан кейін содан түскен ақшаны спортқа беріп жатырмыз деп ақталуы қаншалықты дұрыс? Мұндай қадамдар букмекерлік кеңселердің спорт ұйымдарымен әріптестігіне әсер етпеуі тиіс деп отыр. Сіз бұны қалай түсінесіз? Бұл біз жалпы меніңше бұлардың беріп жатқан ақшасын басқа да бизнес бере алады. Мысалға мен айтайын, біздің жолдасымыз спорттық командалар қалай ақша табу керек? Мен бір мысал айтайын. Біздің жолдасымыз Сырымбек Тау. Қазақстанның бір командасын демеушілігін алам деді. Бірақ оның берген ақшасынан сәл көбірек осы компаниялардың біреуі беріп, сол компания демеуші болып кетті сол командаға. Осында кәсіпкерлер көп. Неге сіз айтып отырған азамат одан артық бермеске? Себебі ол түсінді. Қанша көп берсе де, аналар одан да көп беретінін оны түсінді. Аукцион болып кетеді дейсіз ба? Аукцион болып кетеді. Енді тағы бір сұрақ кешірім сұраймын. Сіз өзіңіздің депутаттық сауалыңызда 350 мыңға жуық адам бізде лудоманиямен ауырады деп айттыңыз. 350 мыңға жуық адам. Дәл осы мысалды сізге дейін қойған бір жыл бұрын, екі жыл бұрын, бес жыл бұрында қойған депутаттар осы сұрақты 350 мың деген санды келтіреді. Бұл неге азаймайтын сан, бұл неге көбеймейтін сан? Сіздер бұл статистиканы қайдан алдыңыздар? Әлде өздеріңіз ойлап тапқан сан ба? Жақсы сұрақ. Бұл санды біз әртүрлі сараптама жасайтын орталықтардан алдық. Аттарын айтыңызшы. Біз жалпы бағана ашық деректердің барын қарап шықтық. Бұл 350 мың деп жазылған. Оның алдыңғы сауалдарда оларда бір 5 жылдан бері өзгермеген сан ғой. Неге? Бірақ менің айтатыным, мен өзімнің айтатыным, ол 350 мың емес. Ол 1 миллионнан астам. Ол 350 мың емес. Өйткені 10 адамның жетеуі ажырасып жатыр деп айтып отырмыз ғой. Себебі мен былай айтайын, сізге бір себеп айтып кетейін. Өз-өзіне қол жұмсағандардың саны осы лудоманиядан 7 мыңға жуық дейді. 700-ге жуық дейді. Ол да өтірік. Мен өзім, менің парақшамда әшін бір сұрақ сұрап, мыңнан астам хат алдым. Менің інім, менің ағам, менің әкем, менің көршім, менің досым өз-өзіне қол жұмсады деген. Мыңнан астам. Ол тек қана менің парақшамда. Бұл ұлттық трагедия. Мен өзімнің сауалдамамда да 700 мен әшін ашық деректердегі сандарды қойдым. Жақсы. Ереке, бұл жерде мен әріптесімнің сөзін әрі қарай жалғастырып әкетейін. Бұның қарапайым ғана бір есебін былай шығаруға болатын шығар. Жаңа әріптесім айтқандай, расында да 350 жаңағы мың адам дегенге мен өз басым сенбеймін. Ол одан күмәнді сан ғой. Күмәнді сан екі есе, үш есе көп деп ойлаймын. Енді соған мен бір дәлел келтіріп көрейін. Яғни біздің жаңағы Қазақстан халқының осы букмекерлік кеңселерге, құмар ойындарды жүргізетіндерге жаңағы 20-шы жылғы жаңағы жұмсаған ақшасы 80
9 миллиард, 21 жылы 500 миллиардтан артық, жаңағы 22 жылы 600 миллиардтан артық, байқайсыз ба? Күрт өсіп отыр. Сонда 3 жылдың ішінде 1 триллион теңге ақша. Осыған сәйкестендіре қарайтын болсақ, яғни баяғыдағы осыдан 5 жыл бұрынғы жаңағы 350 мың деген цифр, соны екесе үш есеге еркін көбейте беруге болатын шығар. Расында да мына біздің жаңа букмекерлік кеңселер, құмар ойынды осы жүргізетіндер, олар олардың алға тартатын жалғыз ғана қаруы біз неге бюджетке ақша төлеп жатырмыз, салық төлеп жатырмыз дейді. Жақсы, 2022 жылы олар мысал үшін 109 миллиард теңге қаржы не салық төлесін, иә? Ал енді соның есесінен сіз ойлаңыз, әрбір мына сол құмар ойынның шырмауына түскен адамды емдеу үшін жаңағы жылына орта есеппенен жаңағы 140 миллиард теңге қаржы жұмсалады. Әрбір бізде айтып отырсыз ба? Иә, иә, иә. Енді қараңыз. Жұмсалмайды ол, жұмсалмайды. Ол мемлекеттен жұмсалатын ақша емес. Бір адамға 400 мыңға жуық. Мысал ретінде сіз айтып адамға. Ал статистикаңызда күмәнді, оны қайдан алдыңыз? Оны да біз ашық деректерден алдық. Қаз Аман Жолмырза, кешірім сұраймын сөзіңізді бөлгенімізге. Қанша ақша жұмсалады бір адам емдегенге? Бір адам емдегенде... Сіз енді сондай орталықтарда жұмыс істейсіз, тәжірибеңіз бар. Шамамен енді. Жалпы изоляцияға кетеді ғой бір адам. 5 айға изоляцияға кетеді. Ол стационарный лечение дейді. Одан кейін амбулаторный бар. Немен айтқанда, термин айтқанда ресоциализация. Потому что адам 5 ай изоляция жатады, оған қайтып шығуға кішкене қиындау болады. Соны үйретеміз. Оның бәрін қоса кетсе... Қанша ақша кетеді? Біз қазір қалай емдейтінімізді талқылаймыз. 600-650. А? 600-650 мың. Онда 200 миллиардқа жақын. Ереке. Бір айға 600-650 мың. Бір айға. Полностью алған. Онда бұл триллион. Жаңағы жан жағынан бопсалап бір шығатын жол іздеудің керегі не? Яғни дүниежүзілік денсаулық жаңағы сақтау ұйымы бұны жаңағы дерт ретінде қарап отыр ғой. Иә, ауру ретінде. Яғни ұлтқа дерт әкелетін, ұлтқа ауру әкелетін бұндай жаңағы құмар ойынды біз тыйым салуымыз керек. Тыйым салуымыз керек. Оғадан жаңағы шығатын жол іздеп қаржылық жағын ғана алға тартуға болмайды. Яғни біз егер осы бетімізде кете беретін боласақ, біз жаңағы ұлдарымыздан, қыздарымыздан, ұрпағымыздан айырыламыз. Ал егер біздің ұрпағымыздың тамырына, ұлттың тамырына балта шабылатын болса, бізге жаңағы оның жыл сайын бюджетке төлеп отырған салығының құны 5 тиын. Өйткені 100 еселеп, миллион еселеп біз оны қайтара алмаймыз. Өйткені бізге ең басты құндылық ол ұлттың денсаулығы, рухани саулығы. Бұл жерде жаңағы ол емделген адамдардың барлығы сауығып кетпейді. Қаншама жаңа әріптестерім айтып кеткендей, қаншама отбасы бүлінеді, қаншама адамның өмірі бүлінеді. Жаңағы айтқандай, жаңа ерке өзіңіз айтқандай, әрбір жаңағы суицидке ұрынған, көз жұмған адамның бесіншісі осы құмар ойынға байланысты деп отырмыз. Яғни бұл ғасыр дерті болып тұр. Нашақорлық қандай қауіпті дерт болса, бұл құмар ойында дәл сондай қауіпті дерт. Оны басын ашып айтуымыз керек. Проблема түсінікті. Біз енді ұлттың руханиятын, ұлт саулығын ойлаймыз. Бірақ та қараңыздар, парламент қабырғасында жиі көтеріледі. Премьер-министрдің жауабын естідіңіздер. Шектеу қоюға болады. Бірақ та спорт клубтары, спорттық командалар табысынан айырылмау керек деп. Сіз әрбір еліміздегі бизнесмендер бір-бір команда алса, яғни ар жағында жаңағы сіз айтып отырған клубтар, букмекерлік кеңселер болмау керек дегенді алға тартып отырсыз. Иә, біз құмар ойындармен күресіп жатырмыз. Заң тұрғысынан біз ойын бизнес туралы заңға 2020 жылы өзгеріс енгіздік. Дегенмен де оның таралымына және де оның жарнамасына қатысты шектеулерді қайта-қайта талап етіп келеміз. 2020 жылғы заңды айттық. Содан кейін де мәжіліс депутаттары, сенат депутаттары бірнеше рет премьер-министрге, үкіметке сауал жолдады. Бірақ қараңыздар, нәтиже алдарыңыздар. 21 жылы 458%-ға көбейген екен. 458 миллиард 10%-ға көбейген. 554 миллиардқа барған. 501 миллиард. 20 жылы 589 миллиард болғанда 21-22 жылы. Ақжан Мырза, сіз енді анализ жасаған шығарсыз, сараптама. Қалай бұл күрт көбейіп кетті 2 жылдың ішінде? Биылғы сан тіптен қорқынышты болуы мүмкін.
дабыл бекер қағылып жатқан жоқ. Көрдіңіз ба? Екі жылда үш, төрт есе көбейген. Мен сізге айтайын, биылғы санды да айта аламын. Болжаммен. Болжаммен. Триллионнан асады. Ал енді сонымен бірге мына осы құмар ойынның құрсауына іліккендер, шырмауына іліккендердің жаңағы адамдардың жасы тым жасарып кетті. Біз мектеп жасындағы балаларымыз құрсауында қалып тұр. Ол басқа әңгіме. Ол қорқынышты әңгіме. Қазір таңда біз заңгер ретінде мысалға біздің психолог мырзалары бар. Біз соның салдарымен жұмыс істейміз де. То есть адамдар басты кет, одан кейін үйінен басқа қаражаттар шығарады. Бір кісілер болды, әйелі келді, күйеуі не істеген үйін тігіп жіберген де. То есть шартқа отырған үйін сатқан қаражатқа. Өте төмен. То есть мысалға үйдің құны 30 мың теңге болса, ол мысалға алғанда 5 мың теңгеге үйін сатып жіберген қаражат алу мақсатында. Сөйтіп ол шартты жарамсыз деп тануға бізге мысалы көп келеді. Сонда одан кейін менің парақшаларымда мысалы әлеуметтік желіде соны сауалнама көп қояды. Не істеуге болады? Осылай да шарт жасасты, осы ақшаны алды да оны тігіп жіберді. Ол оның алдында да тігіп жіберген, осындай мәселе көтерілген. Неге көбейіп кетті? Неге көбейіп кетті? Егер сіз байқасаңыздар, біздің көп деген автобуста мысалға қазір сыртында да неше түрлі жарнамалар бар. Осы букмекерлік конторалары бар, және де сіз жасап жүрген сәт жұлдыз тағы да басқасы. Осындай құмар ойындардың рекламасы өте көп. Даже біздің мысалы Алматыға барып, шымлақтың үстіне көтеріліп отқан кезде қарасаңыз, мұздың үстінде сол жерде жазып қойған букмекерлік контораның Алматының аэропортынан бастап, әуежайынан бастап, шымлаққа дейін барлық көшеде рекламасы. Иә, бүкіл үлкен біздің мемлекеттік да үлкен тарихы бар мәдени мысалыға мекемелерде осындай нәрселер тұр. Әрине адам бұл маркетингтік жұмыстар. Бұл жерде күшті маркетологтар жұмыс істейді. Адамның несін назарын өзіне аудару мақсатында. Басында бұл неден көбінесе басталады? Майда сомалардан басталады. Және де оларға өсе береді. Өскен соң әрине адамдар уже оған отырып қалады да и өзінің дүниесін шығарады, басқасын сатады, тағы да басқа. Бұл тура наркомандар сияқты. Иә. Және ешқайсысы олар мойындамайды, мен аурумын деп, және тағы да басқа. Маркетинг жақсы жұмыс істеп тұр дейсіз. Маркетинг өте жақсы. Ал Қазақстанда Қазақстанда біз түгелмен осы құмар ойындарды, казиноларды, букмекерлер кеңселердің барлығын жауып тастасақ, не өзгереді? Үзілістен кейін талқылайық. Біраз. Біз тікелей эфирдеміз, еліміздің бас саяси бағдарламасы Ашық алаң. Әрі қарай жалғастырсақ, Шынболат Мырза, сәтті жұлдыз ұлттық лотереясының ресми өкілі ретінде. Сіз жаңа қазір не көп лотерея көп. Әсіресе лотоматик жаңағы терминалдарды айтамыз ғой. Сіздің ойыңызша не себепті олар Қазақстанда болу керек, не үшін олар Қазақстанда жұмыс істеу керек? Жаңа лотоматиктер, құмар ойындар, букмекерлік кеңселер үшін жауап бермей қойды. Сіз өзіңіз үшін ғана өзіңіз. Иә, лотерея үшін жауап берейін. Заң қабылданғанға дейін 2017 жылға дейін Қазақстан бойынша заңсыз жұмыс деген 20 мың 30 мыңның арасында ойын терминалдары болған. Оларда жаңағы кез келген адам өзі қоя алады кез келген жерге. Сосын ішіндегі жаңа выигрыш дейді ғой, ұтысты өзі реттеп отыратын. Ал қазір ондай мүмкіндік жоқ. Біздің лотереялар, себебі центр лотерейной обработки деген бар. Центр біздің серверлер, қысқаша айтқанда адамдарға түсінікті болу үшін, онлайн режимде 24-те 7 сағат бойы қанша билет сатылды, қанша адам ұтты, кімнің ұтқан жайы ақпарат мәдениет және спорт министрлігіне түсіп отырады. Бұның бәрі қадағаланады заң жүзінде. Ал егер біз осының бәрін жапсақ, өзіміздің заң жүзінде істеп тұрған лотоматик терминалдарын, бізде қайтадан бұрынғы 2016 жылға дейінгі болған жағдай қайттан қайтып келеді. 20 мың 30 мың ойын терминалдар қайттан қаптайды. Одан бөлек жаңа сіздер айтып отқан онлайн сайттар шетелдік, иә, незаконно жұмыс істеп жатқан, заңсыз жұмыс істеп жатқан сайттар, иә, солардың бәрі қайттан қаптап шығады. Біз қазірдің өзінде олармен күресіп жатырмыз, бірақ біреуін жапсаң, сіздер күресіп жатсыздар ма? Біз де күресеміз, иә. Конкуренттер ғой. Біз өзіміз жаңағы интернетте отырамыз, көреміз, немесе бізге біреулер жібереді жаңағы. Таныстарымыз болуы мүмкін, немесе тағы бір өзіміздің қатысушыларымыз көруі мүмкін, бізге айтады. Қалай күресесіздер сіздер оны? Біз олардың жаңағы тізімін жинақтаймыз. Одан кейін? Иә. Одан кейін? Қаржы мониторинг агенттігімен бірлесе отырып. Осындай ресурстарыңыз бар, яғни. Иә. Енді елдегі лотерея ойнатуға лицензиясы бар жалғыз ұйым. Иә, заңсыз, жаңа өзім айтып отқан заңсыз ойын автоматтарымызды солардың бірлесіп шақырып отырмыз. Анықтап, оларды әрдайым жабамыз. Оның үстіне жаңа заң жүзінде жауап берген адамдар бар. Оның бәрін біз қадағалаймыз. Сіздің осы лотоматикта сіздерге жатады дұрыс қой? Иә. Лотоматикте маған хаты тұр. 12 жасар бала 900 мың теңге ұтылып,
маған жазды. Қанша? 900 мың теңге. Үйіндегі шешесінің алтындарын алып, ломбардқа өткізіп, 900 мың теңге ұтылып, анау апта маған хат жазды. Мен өз-өзіме қол жұмсағым келіп жатыр деп. Керемет пе осы жұмыс, сізше? Енді мен сізге жаңа жауап бердім ғой. Дұрыс қой онда. Егер оны жатса, арғырай дамыта берек дейсіз қой. Мен оны дамыта деген жоқ. Бізде қазір Қазақстан бойынша негіз 7 мың терминал тұр заң жүзінде жұмыс істеп тұрған заң аясында. Бірақ соның 5 мың ғана жұмыс істейді, 2 мыңы. Қанша салық төлеп жатсыздар? Салық өткен жылға 2022 жылдың нәтижесі бойынша 4,5 миллиард. Салық ол тек қана салық. Біз одан бөлек 10% таза табыстан 10%-ды спорт қорына аударып отырамыз. Және осы жылдан бастап 10%-ды Қазақстан халқына. Осы бірінші кварталдың нәтижесі бойынша Қазақстан халқына қорына, иә? Қазақстан халқына қорына бірінші жаңағы 90-ның қорытындысы бойынша өткен жұмада біз ақша аудардық 1 миллиард теңге. Қаншама қанмен? 20%. Қаншама қанмен келген? Қаншама отбасының жасымен? Қаншама адамның өлімінен түскен ақшаны спортқа аударып, өздеріңді ақтап тұрсыңдар осында? Біз ақтап тұрған жоқпыз өзімізді. Біз оның бәрін түсінеміз. Бірақтан егер өкінішті дейсіз ғой. Өкінішті әрине, бірақтан егер біз қазір бүкіл жаңағы біздің лотереяны айтайық, нақты лотерея. Неге сіздің үлкен бастықтарыңыз келмеді осы неге? Неге сізді жеріп қойды? Сіздің үлкен бастықтарыңыз. Себебі менің ол жұмысым, мен жауап беремін. Иә, бауырым, сен қазір енді екпіндеп сөйлеп тұрсың ғой. Егер сондай осы құмар ойынның кеселіне шалдыққан адам сенің туған бауырың, сенің балаң, туғаның болса не істер едің? Сондықтан да мен сөзімді бөлмеңіз. Менің ойым, пікірім, жалпы мынау қазір екі аттасаң кез келген сауда орны болсын, кез келген жаңа қоғамдық орынның барына барсаң, жаңа қаптап жатқан терминалдар, осылардың барлығын жабу керек. Жабу керек. Жаңағы мынаның зияны аз, мынаның зияны көп деп бір-бірінен бөлшектеп алатын ештеңе жоқ. Жалпы құмар ойынның барлығына да тыйым салу керек. Сөзімге баға қосылып кетейін. Баға нені айтқансыз, алгоритмді айттыңыз, иә? Осы алдында қойып жүрген. Ол да математикалық есеп. Менің достарым бар, МГУ-да математика факультетін бітірген. Сол МГУ-да оқып жүрген кезде олар ставка тағы да басқа бүкіл алгоритмдерді есептегісі келген. Сөйтіп олар есептейді, екі ойынды олар ұтады да, сөйтеді да, үшінші ойыннан бастап бүкіл ойынды ұтылады, аз сумадан бастайды да. Одан басқа да ойынның түрлерінен көшеді осы нелердің. Бұл бәрі математикалық есеппен келеді да. Бірінші ойынды сіз ұтуы мүмкінсіз, екінші ойынды ұтасыз. Жоқ, ожақ түсінікті ғой, ожақ түсінікті ғой. Бірақ ешкім ұтпайды. Сіздің мысалы жасап жатқан айтасыз, алгоритм бар, ол адал да емес, ол есептеуге де келмейді және де ол бәрібір де сол автоматты немесе ойын жүргізіп ойыншылардың тек қана сол компанияның ғана пайдасын ғана ойлайды. Бірақ ойнап жатқан адамның ешқайсысы оны ұтпайды. Ол жерде мен букмекерлік кеңселерге қатысты тоқталғым келмейді, себебі ол бізге ешқандай қатысы жоқ. Тура сол. Лотереяда? Тура сол. Лотереяда. Жаңағы 90-шы жылдардағы заңсыз терминалдарға сол кездегі ахуалға қайтып келеміз деген ол жай бос далбаса сөз. Өйткені біздің басқа елдерде басқа мемлекеттер бар ғой, осы құмар ойындарға тыйым салған. Жаңағы Бельгияны алайық, өзіміздің әрге бармай Өзбекстанды алайық, Қырғызстанды алайық. Сондықтан да олардағы осы тыйым салғаннан кейінгі нәтижелерін бізбен салыстыруға келмейді. Жақсы, қымбат спикерлер, Шынболат мырза, 21 жасқа дейін Қазақстанда құмар ойын ойнауға тыйым салынған, иә? Және оны осы ойынға жетелеген азаматтар немесе ұйымдар 300 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Солай ғой. Жаңа 12 жастағы бала жайында айтып қалдыңыз сіз. 900 мың теңге деген енді 12 жастағы баланың да адам ақылына сыймайды екен. Сіздер ұялы телефонмен де ойнауға бәс тігуге болады, иә? Бәс тігу емес, лотерея ойнауға. Лотерея ойнауға болады. Лотереяға қатысуға болады. Айтыңызшы, сіздер қалай анықтайсыздар сол телефонның ар жағында 12 немесе 13 жастағы баланың отырмағанын қалай анықтайсыздар? Былай ғой, енді мәселені түсіндіре кетейін. Кез келген адам телефонмен кіріп немесе компьютермен лотереяға қатыса алады, бірақ ол өз ұтысын ала алмайды, егер ол 18 жасқа толмаған болса. Өзінің ағасын. Иә, ол енді ол біз әр адамды үйіне кеп қадағалап жанында отыра алмаймыз. Бірақ ұтыла алады, ол ақшаны ұтыла алады, ұтысын ала алмайды. 900 мың тіккен адам ертең миллион ұтып алса, ағасын айтып ақырын ақшасын шығарып алуға болады ғой. Неге осыны сіздер құзырлы органдарға қадағалау жағын пысықтамайсыздар, Руслан мырза? Неге заң бар, неге ол жұмыс істемейді? Заң жұмыс істемейді, себебі 2022 жыл 17 бағанағы осы айыппұл төлеген факт бар. 17 Қазақстан бойынша. Ол
біздің анағы спорт министрлігі жұмыс істеп жатқан жоқ. Біздің құзырлы органдар жұмыс істеп жатқан жоқ. Қаншама адамдар, мен кәдімгі дүкенге барсаңыз, осылардың лотоматиктары тұрады. Қаншама кішкентай балдар соның қасында тұрады. Видеоларды да көріп жатсыздар. Әлеуметтік желіде қаншама видеолар бар. Көп кішкентай балдар соны ойнап отыр. 7-8 жастағы балаларды да көрдік қой өткенде. Оны да көрдік. Осы 7-8 аузында чупа-чупс ойнап жатқан лотерея. Бұлардың дәріптеп жүргені айналып келгенде казино. Айналып келгенде казино. Қалай тоқтасаң да солай тоқтау. 5000 терминал жұмыс істеп тұр деп. Қазіргі таңда сетке қосылған жұмыс істеп тұр. Алдағы уақытта 28-ші жылға дейін біз олардың жаңа барлығын жойып өзіміз қоямыз дейсіз ғой. Ау, олардың барлығын жойып өзіміз қоямыз дейсіз ғой. Жоқ, мен өзіміздің лотоматик терминалдарына тоқталып тұрмын. Соны айтып тұрмын ғой. Олар заңсыз жұмыс істеп тұр, оларды жойып лотерея киосктерін ашамыз. Ол жерде міндетті түрде оператор болады. Бізде қазірдің өзінде ондай лотерейный киосктер бар жұмыс істеп тұрған. Ол жерде оператор отырады, жаңағы келген адам құжатын тексереді, содан кейін барып қана ол қатыса алады. Мен бір сұрақ бар да, сіздің компанияңыздың құрылтайшылары кім? Оны мен айта алмаймын. Айта алмайсыз. Иә. Шетел бір компаниясы бар. Қазақстандықтар, иә, осы жерде. Иә. А неге айта алмайсыз? Ашық компания емес, акционерлік қоғам емес пе? Акционерлік, иә. Иә, енді акционерлік қоғамды ашық қолар. Бізде жабық акционерлік қоғам жоқ па? Енді қазір біздің құрылтайшылар талқылауға келген жоқ біз деп ойлаймын бұл жерге. Жоқ, бізге маңызды ғой, конечно, бизнестер кім? Кім? Осының артында тұрған кім? Осыны біз білейікші. Оны мен сіздерге кейінірек жауап берейін. Жоқ, қазір мына тікелей эфирде жауап беріңіз. Бүкіл халық, қазақ халқы білсін. Осының артында тұрғандар кім? Осыны біз бәріміз білейік. Осы сіздердің құрылтайшыларыңыз қаншама спортты дамыт жатырмын деп айтып жатсыздар ғой. Білейік осыларды. Осы біздің спортты дамытып жүрген азаматтар. Мен сізге спортқа қанша ақша аударғанымызды айтайын. Жоқ. Айттыңыз ғой. Айттыңыз. Айттым, мен естідім. Қанша ақша аударды? Спортты дамытып жатқан. 3.5 миллиардтан аса аударды 22-ші жылдың өзінде. Керемет. 22-ші. Ал жалпы 2007 жылдан бері 7.5 миллиардқа жуық. Жоқ, енді сол бенефициар кім соңғы табыс табатын? Дивиденд табатын? Ол сұраққа мен жауап бере алмаймын. Бірақ сіз білесіз ғой кім екенін. Мен білемін, бірақтан жауап бере алмаймын. Жарайды. Жақсы нәрсе. Арандатушылықпен айналыспай ақ қояйық, эфирде болмасын. Бұл арандатушылығымыз, біз білу керек. Бұл ашық сұрақ. Бұл ашық сұрақ. Ақыры осындай адал, сіз айтқанша осы заңды түрде жұмыс істеп жатсаңыздар, онда бұның артында кім тұрғанын ашық түрде айту керек. Шымбат мырза, сіздерге осы ойыннан құтыла алмай жүрмін, емделгім келеді дейтін адамдар бола ма? Хабарласып. Бізге өз нақты есімде бар. Қанша адам бар? Былтыр келген. Бір ақ әйел ма? Келген бір ақ әйел. Өз еркімен келген. Ол кісімен сөйлестік, өз басым сөйлестім. Бірақтан осындай көмекті ұсынған кезде, біз клиникалармен отырған меморандум бар, келісім. Егер біздің атымыздан осындай бір науқас келсе, игроманияға шалдыққан, біз толығымен жаңағы емін төлейміз деген. Ол кісіге мен ұсындым, осылай біз төлейік, сіз жатып емделіңіз. Сізден ештеңе қажет емес дегенде, ол кісі келіспеді, себебі егер мен қазір клиникаға жатсам, менің күйеуім біліп қояды дейді. Енді ондай кезде қалай істейміз, біз қалай емдейміз? Біз ол кісіні қолынан жетектеп алып барып жатқыза алмаймыз. Жаңа сіз спортқа 3.5 миллиард 22-ші жылдың қорытындысы. 22-ші жылы бөлдік дедіңіз ғой. Ал енді осындай құмар ойынның кеселіне шалдыққан адамдарға соларды емдеуге қанша қаржы бөлдіңіздер? Біз оны нақты жағдай тіркелсе, бізге келіп өтініш білдірсе, біз оны бөлеміз. Одан емдей аласыздар ма? Жоқ деген сөз. Яғни емдей аласыздар ғой. Тек қана спортқа бөлесіздер, неге басқа қазір маңызды салаларға? Одан бөлек те әлеуметтік жобалар бар. 100 ауыл деген бар, мәселен, Сергей Цырульниковпен бірлесіп істеп жатқан былтырдан бері. Кәдімгі ауыл мектептеріне барады, спорттық жабдықтарын береміз толығымен. Біздің жоба. Қалай одан бөлек бұл бәрібір қанмен келген ақша. Сіз оны қайда жұмсасаңыз да, ол қанмен келген ақша. Оны қалай сақтасаңыздар? Онда мынандай ұсыныс. Біз онда наркотик сатайық. Наркотиктан түскен ақшаны елге бөліп, ауылдарды көркейтейік, спорттық алаңдар ашайық. Тура сол. Тура сол. Қалай қарайсыз оған? Онда емес. Қараңыз, бізге біз адамдарды олай жаңағы суицид деп жатыр ғой, оның отбасының жетеуі осы құмар ойын үшін ажырасып жатыр деген. Бұл статистикада қайдан алынған? Бізде де сондай сұрақ бар. Неге осы статистиканы 5 жылдан бері тізесі қанша талқылап келеді? Рахмет, түсінікті. Яғни сіздерге хабарласып емделем деген адамды сіздер емдей аласыздар. Біз емдейміз, мәселе жоқ. Мінекей. Ауырып жүрген 350 мың адамды бағана статистика бойынша жіберейік онда. Дәл осы лотереяда ұтылған адамдарды айтып отырық. Қымбат спикерлер, көрші Өзбекстанда 2007 жылдан бері ойын бизнесте құмар ойындарға тыйым салынған. Білесіздер ғой? Иә. Сол жақтың ойынпаздары деп айтайықшы, сол жақтың ойынпаздары шет ел асып ойнайды.
оны да билетин чыгасыздар. Қазір өзбек үкіметі ойын бизнесін заңдастыру жағын қарастырып жатыр. Бұдан бөлек футбол командаларына қолдау көрсету керек. Егер заңдастырылған жағдайда жаңағы ой міндеттейді. Ал біз содан бас тартпақшымыз. Қарап отырсаңыздар, бізден 15-16 жыл бұрын бас тартқан мемлекет. Тәжірибе көрсетіп отыр. Ақшаң бәрібір ойнайтын адам бәрібір ойнайды. Бұған не дейсіздер ал? Жауып тастадық есікті. Қайтан 10 жылдан кейін сол есікті қайтан қақпайтынымызға кім кепілдік береді? Руслан мырза, сіз кепілдік бересіз бе? Бұл меніңше бұл лобби. Мен сізге айтайын. Сіз өміріңізде өзіңіз бір рет болса да жаңағы ойын автоматы немесе казино, букмекерлік кеңсеге барып көрдіңіз ба, кірдіңіз ба? Бір рет болса да жаңағы қалай айтамыз, ақша қойып көрдіңіз ба? Мен бір осы бәлкім көргеннен кейін айту керек шығар. Осы лотереяға байланысты бір мысал айтып кетейін, өмірлік мысал. Студент кезімізде бір ақшамыз болмай қалды, біз жігіттермен бір жерде тұратын едік. Арамызда бір жігіт лотерея ойнайық деді. Анау моментальный лотерея деген бар ғой. Соған бардық та 50 теңге тігіп, анау атын айтпай ақ қояйын, досым 500 теңге ұтты. Сол 500 теңгеге мәз мейрам болып біз бағанағы тамағымызды алдық, сөйттік. Сөйтіп сол жігіт айтты: лотерея бұл жақсы нәрсе. Бұл көріңіздер ма, осы біз сияқты студенттерге көмектеседі, осындай ұтыстар алып келеді деді. Бірақ қазіргі таңда ол досым осы күнге дейін 3 миллион доллар ұтылған адам. Кішкентай ғана будкадағы кішкентай лотереядан бастаған адам қазір казинода да жүр, букмекерлік нелерге де басты кет, сіздердің де клиенттеріңіз. Қайғылы жағдай, қайғылы жағдай. Қайғылы жағдай. Келсе, Руслан мырза. Мен өз басым бағана сұрақ. Бір мемлекеттің, сіз бір адамның жағдайын айтып отырсыз. Мен сізге көршімізде тұрған бүтін бір мемлекеттің тәжірибесін айтып отырмын. Мен өз басым, маған сұрақ сұрамын, мен өз басым ойнамағам. Өз басым ондайға жақындамағам. Себебі мен білем, бұл жерде ұтыс жоқ. Сәл бас істейтін адам, математиканы, сәл бағанағы вышматты, алгоритм түсінетін адам, бұл жерде ұтыс жоғын білет. Және де мен ол азарт екенін білем. Мен өзім азартқа қаттымын. Мен өзім спортты қатты жақсы көремін. Мысалы, футбол мен жақсы көретін спорттардың бірі. Бірақ ол азартты осы спортта қолдану керек. Басты күшілердің футболистен аттарын да білмейді қазір көбісі. Басты күшілер олар ашын отырады да тек қана анау санға ғана қарайды. Болды. Руслан мырза, сіз мен сұрағыма жауап бермедіңіз. Өзбекстанды мысалға келтірдім. 2007 жылы тыйым салынғанын айттым. Біз қайтып қазір жауып тастадық деңізші түгелмен. Одан бөлек қазір букмекерлік кеңселерге тағы тоқталамыз. Біз жауып тастадық дедік. Мінекей құмар ойындар тыйым салынған мемлекеттер назарларыңызда. Түркия, Біріккен Араб Әмірліктері, көбісі ислам мемлекеттері. Америка құрама штаты жоқ. Жауып тастадық. Корея бар, Қытай бар. Сонда қайтадан ашпайтынымызға қалай кепілдік бере алмайды? Бірақ Өзбекстан барды деп Өзбекстан бізге көрсеткіш пе? Өзбекстан бізге қашан көрсеткіш болды онда? Өзбекстан барды деп онда бізде ол дұрыс емес, меніңше ол салыстыру дұрыс емес. Қазіргі таңда біз өзіміздің жұмыс істей алатын, экономикаға пайда алып келе алатын адамдарды дұрыс қолданып, бұл мәселені жауып, біз экономикамызға жұмыс істеудің орнына бір ғана практика емес, біз сізге бірнеше мемлекетті айтып бере аламыз. Мына осы сіз айтып отырғанда жабық мемлекеттер бар ғой, құмар ойындарға. Бұлардың барлығы қайда барып ойнайтынын өзіңіз жақсы білесіз. Қайда барып ойнайтынын. Сондықтан бәлкім бұл туризм ретінде біз тиімді пайдалана алмай отырған шығармыз. Ол бізде де бар ғой. Мысалы айтып кетейін. Мысалы Щучинск бар, Қапшағай бар. Қапшағайда ашылғалы, Қапшағайдың жайнап дамып кеткенін көрдіңіз бе? Мен Қапшағайда болдым. Көшелерін жаяу жүріп аралап көрдім. Мен дамыған түгін де көрмедім. Мен Қапшағайда ең соңғы рет 2003 жылы болған бұның алдында. 2003 жылы қандай жағдай, сондай жағдай түк өзгермеген. Қапшағайдың халқымен де сөйлестім. Әлі отыр, мына жолымыз тесік, анау жоқ, мына суымыз жоқ, мынау проблемалар шешілмеген. Ал аштық Қапшағайды. Ашылғалы бір нәрсе өзгерді ма? Сол жайнап күшті болып кетті ма Қапшағайымыз? Келісем, жақсы мысал. Айтар жоқ. Ешқандай. Ақылды адам сөзге тоқтай білу керек, келісеміз. Аманжол мырза. Әріптесім өте дұрыс айтып отыр. Содан кейін біз жаңа Өзбекстанды мысал келтіріп кеттіңіз ғой. Біз басқа елдердің, мемлекеттердің жаңа қателігіне қарап еліктемеуіміз керек. Яғни олар бір жасаған қателіктерін қайталап жасау ол дұрыс емес деп ойлаймын. Яғни бір басқан шоқты, бір басқан отты екінші басқаннан ол ел озбайды, тозады.
тозат. Сондықтан да біз көрші Өзбекстан қайтадан соған рұқсат беруге талпынып, талаптанып жатыр деген мәселені қозғаудың өзі артық деп ойлаймын. Рахмет, Аманжол Мырза, бізде үзілістің уақыты келген екен, қымбатты көрермен, қысқа ғана үзілістен кейін бізге 40 миллионнан астам ақшасын, барын, жиған, тергенін осы құмар ойынға салып жіберген азамат байланысқа шығып, өзінің жайын айтып бермек, қалай емделді, қалай келді деген сұрақтарға жауап береді. Және де осы ойыннан құтылудың, адам ретінде рухани тұрғыдан құтылудың жолдары қандай? Осы мәселелерді талқыласақ, бізде үзіліс. Қымбатты спикерлер, біз тікелей эфирдеміз, еліміздің бас саяси бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Құмар ойындардың құрығын талқылап жатырмыз. Енді мінекей тағы бір санды келтіре кетейік. Өткен жылы ойын бизнесінің айналымы 550 миллиард, 54 миллиард теңгеге жеткен, жаңа айтып отырық. Бірақ бұл ойындардың 70%-ға жуығы онлайн бәстігулерге тиесілі екен. Онлайн. Онлайн деген яғни интернет арқылы. Сіз өткенде интернетті бұғаттау жағын, осы ойындардың бұғаттау жағын алға тарттыңыз. Мына жерде заңгерлер тұр, мамандар тұр. Мінекей Шынболат Мырза, сізде жаңа бұғаттау жағын айтып отырсыз. Иә, мемлекеттік деңгейде оны бұғаттайсыз, бірақ ертең сіз бұғаттаған сайт бір әріпін өзгеріп қайтадан ашып алады. Біз өзі жоқ жаумен күресіп жүрген жоқпыз ба? Жауап ретінде айтамын. Ауамен алып. Иә. Ол мен үш нәрсе айттым. Біріншісі бұғаттау қолдан келгенше, екіншісі жақсы осы тәжірибені, халықаралық тәжірибені қолдану, мысалы Қытай елінің. Олар қалай бұғаттайтын. Ең маңызды мәселе үшіншісі. Бұл екінші деңгейдегі банктардың карточкалары мен ойын шоттарын толтыру, операторлар арқылы ойын шоттарын толтыру, және мынау Kiwi дейді, анау дейді, мынау дейді, сол аппараттар арқылы ойын шоттарын толтыру. Осыны бұғаттасақ, бұл тоқталады. Тоқтала ма? Тоқталады. 99%-ға тоқталады. 1%-ы басқа мемлекеттегі карточкалары бар адамдар бәлкім өздері ойнайды. Ойнай берсін. Бұл да аз болды. Ойнай берсін. Иә, олар ойнаса ойнай берсін. Мүмкін ба олай? Өте мүмкін, иә, технология жақтан қарасаңыз, иә, бұл жерде бізде қазір сайтты ғана бұғаттаймыз ғой, а бірақ ол жіберілетін ақша, то есть транзакция, біз оны өзі мысалы бұғаттамаймыз, ол мысалы ашық болып қалып тұр. Сол себептен олар бір-бірінен анау нелер, транштар жүре береді де. Соны мысалға бұғаттасақ, банк мысалы бірлесе отырып жұмыс істеп, иә. Мынау қазіргі таңда неше түрлі үлкен бағанағы біздің онлайн банктарымыз бар. Соның ішіндегінің өзі ашық қой, кірінде ойнай бер. Иә. Ешқандай тосқауыл жоқ. Ойнай бер, кішкентай бала болсын. Кірді ойнай бер. Ақшаң сол жерде бере салады. Ақшаң соқты бере сал. Ол да дұрыс емес. Екінші деңгейлік банктар бұдан ақша таппай қойсыншы, басқа тауып жатқан ақшалары көп. Біздің еліміздің 58% адамынан барлығы бағана кредитке ұшырап кеткен, кредиттің батпағында жүр. Яғни негізі тетіктер бар. Әрине, бұғаттауға болады. Бұл да бір үлкен жаңалық деп ойлаймыз. Карточкаларды, карталар арқылы банк карталары, екінші деңгейлі банктердің өзін міндеттесек шешуге болады жоқ. Әрине, интернет жайында да мен айтайын, оны қаншама ел бұғаттап жүр. Ешқандай проблема емес бұл біз үшін. Біз оны шын мәнінде қаласақ, интернеттегі жарнаманы да бұғатталамыз. Қазір бір нәрсе айтып кетейінші. Мысалы, қазір сіз кішкентай балаңызға YouTube-тан бір мультфильм ашып берсеңіз, кішкентай баланы көретін бірінші рекламасы осы. Мен кеше осы екі күн бұрын көшеде кетіп бара жатқан кезде 6 жасар бала өлең айтып жүр. Ислам мырза, ол мысалдарды айтып, миллион мысал келтіруге болады. Бізге енді бағанадан бері талқыладық, себебін талқыладық, салдарын талқыладық. Адамзаттың ең қазіргі 21-ші ғасырдың ең үлкен қауіпі, қатері осы бірінші кезекте синтетикалық есірткілер, екінші кезекте осы букмекерлік құмар ойындар деп айтсақ болатын шығар. Құмар ойынның шырмауына ілінген азаматтың бірі мінекей. Бізге ең бастысы рахмет айтқымыз келеді. Шымкент қаласының тұрғыны Жаманқараев азамат қазір байланыста. Азамат мырза, ассалаумағалейкум. Естіліп тұр ма? Уағалейкум ассалам. Біріншіден байланысқа шыққаныңызға рахмет айтамыз. Иә, естіліп тұр. Иә. Екіншіден әр нәрсенің өзінің бір алғашқы қадамы болады ғой. Құмар ойынға қалай келдіңіз? Қысқа-қысқа айтып берсеңіз. Қалай келдіңіз? Немесе кім алып келді сізді? Әдетте қалай бастайды адамдар осы ойынды? Одан кейін неше жыл ойнадыңыз? Неден айырылдыңыз? Нені жоғалттыңыз? Және қазір қателеспесек, сіз бұл ойынды ойнамайсыз, иә? Жоқ, жоқ. Ойнайсыз ба, ойнамайсыз ба? Жоқ, жоқ, ойнамаймын. Ал жауап беріңізші. Қалай басталды? Неден басталды? Біріншіден, барлықшыларымызға ассалаумағалейкум.
ойын құмар ойынға келгенім 10 жыл бұрын басталған. Бәрі қызығушылықтың кесірі. Яғни қазіргі таңда осы гаджеттің жаңа рекламаның жаңағындай қызығу жарнаманың арқасында қызығуымен келген себеп болды. Басында ешкім алып келген жоқ, мен аяғыма сүйреген жоқ, қолымнан тартқан жоқ бұл ойынды. Жаңағындай бастапқы кезде я 2-3 теңгеден басталған, бұның 2-3 теңге салып, бір 15 мың теңге отқан ақша алып кез болған. Содан отып, мен жаңағындай ол легкий ақша дейді ғой, жаңағындай жеңіл ақша табамын деп ойладым да, содан. И жеңіл ақшамен байыйын деп ойладым. Сол арқылы мен 10 жыл бұрын басталған дүние бұның бәрі. Қазіргі таңда мен толыққанды отбасында тұрамын. Отбасында әкем бар, анам бар, әйелім, қызым бар, бауырым бар. Например, бұл отбасында мен ешқандай нәрседен айырылған жоқпын. Ата-анамнан айырылып қалған жоқпын, не болмаса әйелімнен айырылып қалған жоқпын. Айырылған себебім 45 миллион ақшам кетті осы ойынға, азарттың кесірінен. Қанша? 45 миллион. Ойбай. Аха, 45 миллион ақшам кетті тек қана. Бұл жерде мен бұл жерден айырылған әлеуметтен алшақтай бастадым. Яғни қоғамнан алшақтай бастадым, өзімді танымай қалдым бір 10 жылдың соңғы 4 жылында бір активный дейді ғой, жаңағындай қатты берілген себебім даже үйге қонбайтын кездер болды. Бұл ойыннан қашып жүретін кездерім болды. Өзіммен өзім үркіп, кімнен қорқып жүргенін білмей, ел жұртқа бәріне қарыз болдым. Ағайын туыстарымға қарайтын бет жоқ болды. Үйдегілермен вообще араласпаймын, сөйлеспеймін. Өзімді эго дейді ғой, эгоизм сол жағы дамыды менде. Сосын қатты дамып бара жатқан себебі сот маған ем алу керек болды. Осы көмек центрдің ұжымына, басшыларына хабарласқан ата-анам жатқызу керек. Менде бұл лудомания деген дерт екенін мен білген жоқпын. Маған психологтар көзімді ашты. Сол жерде аддиктологтар, сол жерде маған жаңағыдай задание арқылы, құндылықтар арқылы, жоғалтқан құндылықтар дейміз ғой, сол құндылықтарды қайта қайтару мақсатында маған задание беріп отыр. 5 ай 16 күн сол центрде, орталықта жатып емделген жөн бар. Отбасыңызды қалай сақтап қалдыңыз? Осы 2022 жылы отбасымда сол центрге маған мақсат қойды. Мен бұл маған айтты, либо өмір, либо өлім деген. Мен бұл центрге келмегенде, мен қазір бұл сіздердің араларыңызда, мен қазір сөйлеп отырмаған үш едім, яғни айтқанда. Өйткені менде жан жақтан қарыз, миллиондаған қарыздар жатты. Сол миллиондаған қарыздар іздеді мені. Айтты, ауру баламыз осындай деп ата-анам жауап беріп отырды қарызды, бірнеше қарызымды жауап беріп отырып, неше түрлі телефондар лампаққа кетті осының арқасында, кредиттер алынды бұның арқасында деген сияқты, займ деген мысалға. Сондықтан маған шарт қойды, яғни сен бұл дертпен күресесің, болмаса жаңағыдай біз сені өлімге қия саламыз деген сияқты. Олжас, жараның бетін ашып, ашық сұхбат беріңізге рахмет айтамыз. Азамат, сіз батырсыз. Өз нәпсіңе күрес жариялап, соны жеңе білген бейбіт заманның батырсы деп айтсақ болатын шығар. Отбасыңызды сақтап қалдыңыз. Ата-анаңызды сақтап қалдыңыз. Өміріңізді, ең бастысы өзіңіздің өміріңізді сақтап қалдыңыз. Рахмет айтамыз. Мен осы эфирді пайдаланып, балаларға айтушы едім қазір. Таңда бұл азап қазірден бастап қол қалмаса, ертең бұл үлкен дертке айналатын бірден-бір. Онсыз да жоқ нәрсе, да? Дертке айналып кетті ғой онсыз да. Рахмет байланысқа шыққаныңызға. Сұрағыңыз бар ма? Енді осы жерде жаңа бауырымыз өте мына бір сөзіне мән берейікші, осының алдын алмаса деді. Біз жаңа бауырымыз секілді осы құмар ойынның кеселіне шалдыққанда барып, санымызды соқпай алдын алуымыз керек. Ол үшін не істеуіміз керек? Мына мектеп қабырғасындағы оқушыларға психологтар жұмыс істеу керек. Жаңағы тек қана мына педагогтар
оларға білім берумен ғана шектелмеу керек. Сонымен қатар әрбір жаңағы педагог мектеп қабырғасындағы осы құмар ойынның адам өміріне түсіретін қасіретін, қайғысын, залалын әрбір оқушының жүрегінің төріне жеткізіп, санасына құйып, осыны үнемі айтып отыру керек деп ойлаймын. Сонда ғана біз осы ненің алдын ала аламыз. Сонымен бірге арнайы біздің режиссерларымыз осы тақырыпта неге фильмдер түсірмеске мысалы үшін? Біз толық қолдаймын сізді, әрине толық қолдаймын. Бұны бәрін басталатын мектеп қабырғасынан басталады. Иә, дұрыс айтасыз. Бұл мектеп қабырғасынан басталады, жаңа бала сол жерден бастап ішімдік іше бастайды, наркотик іше бастайды, жаңағы ойынға бара бастайды. Иә, бұның бәрі менде мысалға бұрыннан бала кезімде әтейін мен компьютерді құлып деген болушы еді. Бұрын балаларды мен сабақтан кейін шығып сол компьютердің құлыпта отыратынбыз. Сабақтан рахмет. Таңертең сағат 10-да басталатын болса, до обеда сағат 1-2 шамасында шығатын сол компьютердің құлыпта. Осы орайға мен тоқталып кетейінші. Рахмет байланысқа шыққаныңызға, Олжас мырза. Азамат мырза, енді Олжас мырзаны айта берген себебім, Азамат сіздің алдыңыздан өтіп емделген екен. Есіңізде ме? Иә, әрине. Есіңізде ме? Жалпы айтып кетті ғой. 5 ай жатты. 5 айдың ішінде онымен жасалған жұмыс в основном сана сезіммен жасалады. Потому что тәуелділік дамыған кезде адамда құндылық жоғалады, рухани принциптер жоғалады. Міне, осы рухани принцип. Рухани принцип жоғалған кезде адам өзі ортамызда көп қой, айналамызда осы құмар ойынға ойнап жүргендер. Қалай қарыз бергенін білмей қаласың. Олар жақсы актер деп айтуға болады. Жақсы актерлер, иә? Өте жақсы актер. Айтқан кезде олар әртүрлі себептерді айтады ақша алу үшін. Себебі игроманның басты мақсаты ол ақша. Қалай алам, заңды түрде, заңсыз түрде оған уже маңызды емес. Ол да мәселе емес оған даже. Құмар дегеннен шығады. Не қызығы бар айтыңызшы? Ақша тіктің, ұтылдың, өкінесің. Тігесің, ұтыласың, өкінесің. Өкініш, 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 өкініштің арты қайғы, қайғының арты білесіздер жаңағы қасірет. Оның эндорфин дұрыс айтады. Дефамин, эндорфин. Игроман жас тіккенде, ставка тіккенде, оның алатын сезімдері өте қатты. Ол адреналин дейді. Жаңа парашюттен секіргенде, мотоциклмен айдап баратқанда бірдей, одан даже көп. Бұл қол жетімді мәні. Мысалға, қол жетімді нәрсе, иә. Дүниежүзілік денсаулық сақтау министрлігі алкогольді, есірткіні, және құмар ойындарды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы құмар ойындар қатарына жатқызады. Ал жаңағы алкоголь мен есірткіні сіз мәжбүрлі түрде емдей аласыз. Құмар ойынды мәжбүрлі түрде емдей алмайсыз. Себебі бәлкім заң бойынша мәжбүрлесек нәтиже шыға ма? Мәжбүрлесек. Заң бойынша мәжбүрлегенде оның жұмыс барысында. Мысалға, Азамат сізге саналы түрде келді, иә? Иә, саналы түрде емес. Ол ата-анасы адамда салдар болады ғой уже. Қарыздар болады. Сол кезде адамдар ғана бізге келеді. Біз олармен жұмыс істейміз. Біз игроманмен ғана емес, оның ата-анасымен бірге жұмыс істейміз. Потому что ол отбасылық ауру. Бір адамның ауру емес, ол отбасылық ауру. Қойыңызшы. Өзіне қол жұмсап алдында осы кісілерге келеді, а бұлар егер, бұларға жетпесе, онда негізінен енді қол жұмсаудың себебі бар ғой. Бар. Өте ауыр нәрсе негізі. Былай қарапайым тілмен тез-тез айта салғанда оңай емес. Қол жұмсағанда негізгі себебі құмар ойынның кесірінен жұмсамайтын шығар енді ол. Қарыз. Қарыз ғой. Қарыз, ұят. Мысалға енді сіз жаңа айттыңыз, ұят дейсіз, рухани принцип жоқ дедіңіз ғой. Қайдағы ұят? Ұят дегенде жалпы адамның көзіне қарай алмайды уже. До такой степени. Абырой түсіп кеткен уже адамның. Ол үмітсіздік. Соншама үлкен қарызға кіріп кетеді. Оны жаба алмайтынын түсінеді. Одан бөлек оның қасындағы тек қана өзі болса мейлі ғой, одан зардап шегетін ата-анасы. Мысалы, маған көп жазады, балама бағанағы памперс алмайды, балама тамақ алмайды, бірақ барып ойнайды дейді. Соның бәрін түсінгеннен кейін адам, мен өзім жүрген проблемамын, менің шешімім маған өлім дейді де, осыған барады. Сөйтіп барады. Аманжол мырза жаңа бір мәселені айтты, мектеп қабырғасынан бастап бұл ойынға жаңағы психологтар жұмыс істеу керек дегенде. Жақсысыңыз шығар. Негізі менде оққан мамандығым психолог. Бірақ тыйым салынған нәрсе неғұрлым көп өссең, қызығушылық та соғұрлым арта береді. Бала жасынан, мектеп жасынан, Шынболат мырза, мектеп жасынан ести берсе, көре берсе, мына неге тыйым салып жатыр деп, ол көрсе, ақыры тіптен қиын болады ғой. Мектептегі балаларға айтып кетейін, қысқаша, мектептегі балаларға басқа нәрсе қызығушылыққа көрсету керек.
ойында ғана емес қой, мысалы ойында, мысалға қазір кезде отбасыда бала жылап отыр ғой, оған телефонды бере салады, ол телефондар әртүрлі нәрсе көреді, біз білмейміз мысалға, иә. Қызығушылықтың басқа мәселемен ауыстыру керек. Басқа нәрсеге. Қызығушылықтан бұрын жаңа Руслан мырзаның мысалын келтіре кетейін, иә, студент кезде ақшамыз жоқ болды, 500 теңге өтті, соған тамақ іштік деп. Бұның бәрі халықтың әлеуметтік жағдайына байланысты. Халықтың әлеуметтік жағдайы егер көтерілсе, біздің халық қалаулылары сол бағытта жұмыс істесе, жаңа Қазақстанның жаңа депутаттары сол бағытта рахмет. Қымбат спикерлер, WhatsApp шығарып қалыңыздаршы бізге. WhatsApp желісіне мыңдаған хат келді деп айтсақ болатын шығар. Мыңдаған хат, бірақ басым бөлігі қайда барып емделсек болады, қалай емделсек болады деген сияқты. Қысқа нұсқа, Олжас мырза жауап беріңізші. Емдеулі орталықтар кімге бару керек? Көмек сана оңалту орталығы бар, ол Астана қаласы, Жәнібек Тархана 17 офис бар. Басқа тағы қандай? Бұл ауруханада жоқ қой, қарапайым ауруханаларда? Ауруханалар жоқ. Ол наркология емес, ешқандай не диспансер емес. Ол жеке кәсіптік орталық. Себебі... көрдіңіздер ма? Көрдіңіздер ма, Руслан мырза? Бұның өзін, яғни, мемлекет деңгейде адамдар адаспай тікелей маманына, сала иесіне баратын біз жол табуымыз керек. Іздеген адам басқа біреуге адасып, тағы да тіптен құрдымға кетуі мүмкін ғой. Қосып кетсем болады, мысалы... Бұл жақтағы мәселе, біз өзіміз жол ашамыз да, барлығына. Мә жарнама, мә ойна, мә онлайн кір. Мұны офлайн болса, офлайнға бар. Барлық жарнаманы, барлық мүмкіндікті береміз де. Ал одан кейін емдеу жолдарын іздейміз. Біз жолдарды жабу керекпіз ғой. Жаңа сіз өзіңіз айттыңыз ғой, 500,000 жуық адам бар. Енді оларды емдемегенде қайтеміз? Қазір емдеу керекпіз. Қазір емдеу керекпіз. Және алдын алу керекпіз. Әрине. Бізге адамдар келеді мысалы емделік деп, бірақ мүмкіншілік жоқ. Жаңа айтып кеткен бағасы ақшалай себеп. Мысалы, ол жеке кәсіп. Айналып келген кезде мемлекеттік деңгейде бәрібір қолдау керек. Және де заң жұмыс істеу керек дегенді біз баса назар аударайық. 21 жасқа дейін 4 сағат бөлуіміз керек енді. Өкінішке орай уақыт тапшы, қымбат спикерлер, келгендеріңізге алғыс айтамыз. Тағы да бұл хабарға, тақырыпқа ораламыз және өзіңіз көрдіңіз ғой, сіздерге тікелей қатысты жауапты органдардың жауапкершілігінің төмендігінде ескересіздер деген ойдамыз. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат Көпжасар, көп жасайық. Сау болыңыздар.